Республика жаңалықтардан бастасақ, Қазақстан мен Грекия арасында байланыс артады. Мемлекет басшысы Грекия Республикасының сыртқы істер министрін қабылдады. Николаус Дендиас Астанаға алғаш рет ресми сапармен келді. Қасым-Жомарт Тоқаев Грекияның Еуропалық одаққа мүше мемлекеттер арасында маңызды серіктес елдердің бірі екенін айтты. Сондай-ақ екі ел көпжақты алаңдарда өзара тығыз қарым-қатынас жасап келе жатқанын жеткізді. Өзара ынтымақтастық көрсеткіштерін жаңа деңгейге көтеру үшін қолдан келгеннің бәрін жасаймыз, деді президент. Грекия негізгі сауда серіктес, алыс-беріс, барыс-келіс жанданып келеді. Тауар айналымы биыл 28% артты. Алматы мен Ираклион арасында тікелей рейс ашылды. Бұл қазақстандықтардың Крит аралында демалуға мүмкіндік беріп отыр. Тараптар бүгін Астана мен Афина арасындағы ынтымақтастықты одан ары арттыру жолдарын талқылады. Грекия мен Қазақстан бір-бірінен алыс қашықтықта орналасқан, бірақ біздің арамыздағы достық қарым-қатынас өте жоғары маңызға ие. Қазақстанда 10 мың грек ұлтының өкілі тұрса, Грекияда мыңдаған қазақстандық тұрады. Бұл біздің берік достығымыздың нәтижесі деп білем. Бүгін біз елдеріміздің сыртқы саяси ведомстволары арасында дипломатиялық қызметкерлерді даярлау саласындағы ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойдық. Жалпы келіссөздердің нәтижелері біздің елдеріміз арасындағы өзара тиімді ынтымақтастықты толығымен ұлғайтуға және кеңейтуге өзара мүдделіліктің бар екендігін растады.